Спорт жаңалықтарынан алматылық Қайрат неміс футболшысын сатып алды. Клуб басшылығы Германияның екінші Бундеслигасындағы Падерборн клубының ойыншысы Штрелли Мамбаны сапына қосты. Трансфердің ресми сомасы жария етілмесе де әйгілі трансфер маркет басылымы 26 жастағы шабуылшының нарықтағы құны 1,2 миллион еуроға бағалайды. Бұл футболшы Қайраттың қарқынын күшейте ала ма? Толығырақ әріптесім айтады. 26 жастағы неміс футболшысы Штрелли Мамба Падерборн клубынан бұрын Штутгарт жастар командасында ойнады. Сондай-ақ энергия сапында өнер көрсетті. Ол өзінің мансабында әйгілі клубтарға гол соғып көзге түскен. Солардың бірі Дортмундтық Боруссияға жасаған дублі. Осыған қарабақ еуропалық чемпионаттарда ойнау тәжірибесі бар екенін аңғаруға болады. Ол өзінің мансабында Германияның әртүрлі лигаларында 199 матч өткізіп 65 гол соққан. Шабуылшы ақпан айында Қайрат сапына қосылып жаттығуды бастайды. Бас бапкер болса Штрелли құрамаға тамаша үйлесіп команданы күшейте түседі деген пікірде. Ойыншының ойнау мәнері өте жақсы. Мамбада жылдамдықтан бөлек тамаша мінезбен үлкен тәжірибе бар. Бұрынғы клубтарында көрсете алмаған қырларын бізде ашады деп ойлаймыз. Команданың бас бапкері трансферлік терезе әлі ашық екенін және ойыншылар алу жағын қарастырып жатқанын айтады. Сонымен қоса Қайрат футболшыларының өткен жылғы жеңісті тағы бір мәрте қайталап, Чемпиондар Лигасының топтық кезеңіне шығу үшін барын салмақ. Осы жылға үлкен мақсат қойып дайындалып жатырмыз. Әрине, ең басты мақсатымыз еурокубоктық додаларда жеңіске жету. Сол үшін күнделікті жаттығуымызды күшейтіп жатырмыз. Күніне 3 мезгіл дайындаламыз. Түске дейін 2 рет, түстен кейін 1 рет жаттығамыз. Алдағы уақытта Түркияға барып дайындығымызды пысықтап, түрік клубтарымен жолдастық кездесу өткіземіз. Пандемия спорт әлемін өзгертті. Коронавирустың кесірінен әлі күнге дейін матчтар жанкүйерсіз өтуде. Өткен жылы Қайрат клубы араға 16 жыл салып ел чемпионы атанса да көрерменсіз ойлауға мәжбүр болған еді. Жаңа маусымда барлығы қайта қалпына келіп, алматылық жанкүйерлердің қошеметіне бөленеді деп үміттенеміз. Мерей Қанапиянов, Ғани Қалауов, Алматы телеарнасы.